қайлы күн, құрметті Ақмола жұртшылығы және қала қонақтары. Біз көрермен назарына жаңа маусымда тың жобалар мен бояуы кеппеген қызықты бағдарламаларды ұсынбақпыз. Бүгінгі Қазақстан ұлттық арнасы мен облыстық Көкше телеарнасының маусым ашарына қош келдіңіздер. Ұлттық арна әр үйдің төрінде көп сандықтарыңыз қосулы болсын. Добрый день, дорогие наши коллеги и гости. Как известно, телевидение играет важную роль в жизни каждого человека. Это главный источник информации и развлечений. На сегодняшний день телеиндустрия находится на стадии кардинальных перемен. Будущее обещает интересные возможности. Мы рады приветствовать вас на официальной презентации нового сезона национального телеканала «Казахстан» и областного телеканала «Көкше». Бүгінгі Қазақстан ұлттық арнасы мен облыстық Көкше телеарнасының презентациясына қатысып отырған меймандармен таныс болыңыздар. Облыстық ішкі саясат басқармасының жетекшісі Шөкеева Гүлжанар Болатқызы. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы басқарма төрағасының бірінші орынбасары Асқар Мұхамметжанұлы Нұрымжанов мырза. Және телевизия саласына еңбек сіңген ардагерлермен, зиялы қауым өкілдерімен шығармашыл жастар қатысып отыр. Туған еліміздің әр шаңырағының төрінде тұрған телеөнердің қара шаңырағы Қазақстан ұлттық арнасының тарихымен жаңа маусым жайлы арнайы бейнероликті сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Назарларыңыз экранда болсын. Қазақ телевизиясының тарихы. Бұл Қазақстан корпорациясының тарихы. Корпорация өзінің қалыптасуында бай тарихқа ие және Қазақстан тележурналистикасының үздік дәстүрін мұра етіп келеді. 1958 жылы 8 наурызда Қазақ телевизиясы тұңғыш рет эфирге шықты. Осы айтулы сәттен бастап Қазақстан телеарнасы елімізде орын алған барлық маңызды оқиғалардың куәсі болуда. Корпорация отандық және халықаралық премияларға ие болу бойынша еліміздің медиа нарығында көш бастап тұр. Қазақстан корпорациясы құрамына 3 республикалық және 14 аймақтық телеарна, сонымен бірге 4 радио мен 36 интернет сайт кіретін еліміздегі ең ірі медиа құрылым. Қазақстан мемлекетіміздің ақпараттық саясатын жүзеге асыратын ұлттық телеарна. Ол тәулігіне 20 сағат толықтай қазақ тілінде әр түрлі сала мен тақырыпта хабар таратады. Телеарнаның техникалық әлеуеті республика аумағын 100%-ға жуық. Көршілес Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Қытай және Моңғолияның шекаралас өңірлерін эфирмен қамтуға мүмкіндік беріп отыр. Телеарнаның кеңінен тараған ауқымды филиалдық желісі бар. Оның әр қайсысы өзіндік ерекше контенттерін жасап шығаруда. Корпорация құрамына Қазақстандағы тұңғыш спорттық телеарна да кіреді. Қаз спорт эфирге 2013 жылдың 1 шілдесінен шыға бастады. Арнаның негізгі мақсаты отандық спортшылардың қатысуымен елімізде және шет елдерде өтетін спорт додаларынан хабар тарату. Бұдан басқа телеарна ең қызықты спорт жарыстарын да көрсетеді. Қаз спорт Рио-де-Жанейродағы олимпиадада ойындардың ашылуынан бастап жабылуы салтанатына дейін трансляциялар жүргізді. 4 жыл ішінде Қазспорт телеарнасы қомақты нәтижелерге қол жеткізіп отыр. Кішкентай көрермендерімізге Балапан балалар телеарнасы қызмет көрсетуде. Телеарна балаларға оқу-танымдық, спорттық, отбасылық, ойын-сауықтық, интеллектуалдық және ағартушылық бағдарламалар ұсынады. Әр бағдарламаны даярлауға білікті педагогтар мен психологтар тартылып, ата-аналардың да ой-пікірлері ескеріліп келеді. Еліміздің барлық аймақтарында корпорацияның 2000-нан астам өз істерінің қас шеберлері жемісті еңбек етуде. Қазақстан корпорациясын елдің медиа нарығындағы негізгі мамандар ұстаханасы деп айталамыз. Корпорация әлемдік стандарттарға сай эфир жүргізуге зор мүмкіндік беретін заманауи құрылғылармен толықтай жабдықталған. Ауқымды іс-шаралардан хабар тарату үшін корпорация елдің кез келген нүктесінен тікелей қосылым ұйымдастыра алады. Тарихта тұңғыш рет корпорация Астанадағы Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің ресми хост-бродкастер болды. Телеарна
елмен бірге өзгеруде. 2016 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев корпорация дамуының жаңа кезегіне бағдар берді. Корпорация рухани жаңғыру ұлттық өзін-өзі тану тұжырымдамасы негізінде барлық медиа активтерінде жаңару кезеңі басталды. Контенттік саясат түбегейлі өзгертілді. Осы сәттен Қазақстан корпорациясының халықаралық брендін қалыптастыру жолындағы жаңа кезеңінің есебі бастау алады. Кинокөрсетілімнің жаңа саясаты отандық киностудияларды қолдауға бағытталған. Шетелді кинотуындыларды көрсетуде басымдылық халықаралық киностудиялардың үздік фильмдеріне беріледі. Ал сериал өндірісінің сапасы халықаралық стандарттарға дейін көтерілді. Бүгінде корпорацияның сериалдарына көрші елдердің телеарналары қызығушылық танытып, сатып алуда. «Мен қазақпын», «Екус» деректі фильмі сияқты ұлттық маңызы бар бірқатар жаңа халықаралық жобалар іске қосылды. Аудиториясы 100 миллион көрермен құрайтын «Silkway Star» халықаралық мега жобасын шығару жоспарлануда. Монголия, Жапония, Әзербайжан, Өзбекстан телекорпорацияларымен әріптестік жөніндегі келісімге қол қоюда көзделуде. Ресей, Монголия, Қытай, Қырғызстан, Әзербайжан, Түркия және басқа да әртүрлі елдердің қатысуымен ірі жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Менің Қазақстаным. Жаңа маусымда. Маңызды жаңалықтарды дер кезінде жеткізетін ақпарат. Мен сізге ешқандай уәде бермеймін. Сізбен бірге шешімін табуға тырысамын. Жаңа әлеуметтік жоба «Шаңырақ». Көптеген жанның жүрегіне үміт сыйлаған жан жылуы. Қазақстан ұлттық телеарнасына қайта оралды. Қоғамның түрлі мәселелеріне тереңінен үңілетін қарекет. Білек пен жүректі тоғыстырған «Қазақстан Файтер» реалити шоуы. Ұлттық өнердің жаңа белесіне шақыратын. Бұл ұлы даланың асқақ рухын сездірген. Болмысымыз бен төл мәдениетімізден сыр шерткен. «Мен қазақпын» мега жобасының екінші маусымы. Жұлдыздарды жаңа қырынан ашып, кешті көңілді әрі әсерлі ететін қайырлы кеш Қазақстан. Бұл ұлттық құндылықтарды ұлықтап, қоғамның сұранысына сай жаңаша сипаттағы заманауи үлгідегі жобаларды ұсынатын Қазақстан ұлттық арнасы. Құттықтау сөз облыстық ішкі саясат басқармасының жетекшісі Шөкеева Гүлжанар Болатқызына беріледі. Бүгін біз маңызы зор іс-шараның Қазақстан ұлттық арнасы және облыстық Көкше телеарнасының жаңа маусымы тұсаукесерінің куәсі болып отырмыз. Ақмола облысы әкімі Мәлік Кенесбайұлы Мырзалиннің атынан жаңа маусымның басталуымен құттықтаймын. Облыстың телеарнасы бүгінгі таңда өз көрермендеріне арналған қуатты жаңалық аймақтағы мемлекеттік саясаттың көшбасшысы болып отыр. Жуырда бәрімізге мәлім, мемлекеттік деңгейде Қазақ телевидениесі өзінің 60 жылдық мерейтойын атап өтті. Осы жолда Көкшетау телеарнасының ролі өте зор. Бүгінгі таңда облыстық телевидение білікті мамандар тәрбиелеп, бәсекеге қабілетті телеөнім жасап отыр. Осы бір маңызды істе жаңғырған Көкше телеарнасының дамуына жан-жақты қолдау білдіріп отырған ұлттық телекорпорация басшылығына басқарма төрағасы Ерлан Тынымбайұлы Каринге шексіз алғысымызды білдіреміз. Акмолинский областной филиал Көкшетау Казахстан Республиканская телекорпорация Казахстан является главным и единственным каналом, который освещает жизнь нашей области, реализует собственные проекты. Отрадно, что национальный телеканал Казахстан в прошлом году одним из первых в стране произвел ребрендинг и на всех уровнях перевел логотип и название программ и передач на латинскую графику. Это стало примером для других средств массовой информации по претворению в жизнь задач, поставленных
данных Ельбасы в своей программной статье «Рухани Жангру. Взгляд в будущее. Модернизация общественного сознания». Зрители уже начали привыкать к новым проектам и программам Акмолинского телевидения. Отрадно, что остались такие социальные проекты, как «Асар», «Бойтумар», общественно-политическая программа «Алюмет» и другие. Обновились информационная программа «Кукши Ахпарат». Появились новые проекты по посланию главы государства «Рухани Жангару» по развитию туризма, тесно связанных с социально-экономическим развитием нашей Акмолинской области и духовного становления нашего общества. Акмолинский телеканал «Кукше» на сегодня является главным проводником основных государственных приоритетов и вносит большой вклад в укрепление позитивного имиджа Акмолинской области. Это огромный труд и спасибо огромное коллективу телеканала. Коллективу телеканала хочется пожелать достижения всех поставленных целей, совместной плодотворной работы со всеми структурами Акмолинской области. Главную оценку всему творческому процессу, конечно, дает зритель. Пожелаем им удачного просмотра всех проектов нового сезона. Коллективу творческих успехов, новых проектов, благодарных зрителей. Курметте Казах телевизиясын жанашырлары, заманауи телеарна, заңғар ойлы замандас үшін деген ұран мен Қазақстан ұлттық телеарнасы және Көкше телеарнасы отандық телеөндірістің қарашаңырағы ретінде елбасы алға қойған мақсаттары жету үшін қарқынды жұмыс жасап отыр. Сол үшін ризашылығымызды білдіреміз. Сіздерге шығармашылық табыс тілей отырып, бүгінгі алға қойған мақсаттарыңызға ертең ел алдында паш ететін маңызды жобалар болып орындалсын. Мереке құтты болсын. Жаңа маусымда жаңа табысқа жете беріңіздер. Осы жайлы Қазақстанның корпорациясы қарашаңырағында облыстық филиалдар ғана емес, сонымен қатар республикалық Қазспорт және Балапан телеарнасы ұлтымызға құнды дүниелерді паш етуде. Өздеріңіз білетіндей, күні кеше ғана Тамаша ТВ телеарнасы көзқарақты көрерменге жол тартты. Осыған байланысты арнайы бейнероликті назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа маусымда әр шаңырақтың төрінде спорт мерекесі. Футболдан Еуропаның үздік командалары арасындағы ойындар мен ел біріншіліктері. Жекпе-жек түрлерінен байрақты бәсекелер. Құрлықтық хоккей лигасы. Ұлттық спорттың жауһарлары мен отандық және әлемдік спорттың білікті мамандарын біріктірген арнайы жобалар. Білек пен жүректі тоғыстырған Қазақстан Fighter Reality Show-ы. Бүкіл әлем назарындағы Геннадий Головкиннің жекпе-жектері. Қанат Ислам және де кәсіпқой бокстағы басқа да жерлестеріміздің әлемдік аренадағы маңызды кездесулері. Тартысқа толы спорттық додалардың қайталанбас әсері Қазақстан және Қазспорт арналарында. Жаңа маусымда Балапан арнасы 189 бөлімнен тұратын 10 анимациялық жобаны жүзеге асырып, тұңғыш рет 3D форматта супер қаһармандар жасап шығарды. Олар Ертемір, Айдар. Дала ойындары анимациялық жобалары. Халықаралық шахмат қауымдастығының оң бағасын алған шахмат патшалығы. 20 күйдің тарихынан сыр шертетін қоңыр қас. Арнамыздың ең кішкентай көрермендеріне арналған еркелер. Бабаларымыздан жеткен қаратты сөздерді анимация тілінде сөйлеткен бабалар сөзі. Тұғырлы тұлғаларымызды жас жеткіншектерге жаңаша танытатын дара тұлға. Балалар әнін қайта жандандырып, кеңінен насихаттайтын кел шырқайық.
Сонымен қатар, Балапанның басты жаңалықтары, ең үздік жас бишілердің басын қосқан Биле Балапан бәсекесі. Мүмкіндігі шектеулі балақайлардың шын мәнінде шексіз мүмкіндікке ие екенін дәлелдейтін «Дос болайық» әлеуметтік ток-шоуы. Жеткіншектерді қаржылық сауаттылыққа тәрбиелейтін «Әмиян» реалити-шоуы. Отбасылық көке және мектеп қызықтарына толы сынық-сынып комедиялары. Балапан – бұл бақытты балалық мекені. Бірінші 42-тен бастап. Жаңа отандық телеарна. Ата, болды ма? Оң ақырым, түрінкірі, көтерінкірі, дені өткітті. Ата, қолым шашып кетті. Міне, ек, дәл, міне, қараш, әдемі кел жатым. Болды ма? Тамаша ТВ. Сіз таңдаған көңілкей. Жаңарған телеарна, рухани құндылықтың бұзылмас қаймағы саналатын ұлттық арна. Қазіргі таңда телеқара шаңырақ қарамағында еліміздің әр өңірінен 14 аймақтық филиал тыңғылықты жұмыс атқаруда. Ал Көкше телеарнасы болса, биыл көрермен назарына 37 жаңа бағдарлама ұсынбақша. В честь торжественной презентации нового сезона для вас выступят лауреаты областного смотра Ахмола Жылдыздары дуэт «Достар». Встречайте! Сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен қарсы алыңыздар «Достар» дуэті. Қарашы қазақ еліме, қарашы қазақ жеріме, кен өкесар арқасы. Берекенің алқасы, мерекенің арқасы. Арайлы алтын таңдары, жайдары жарқын жандары. Асқарлы арманы бар, аспаны даулары. Шағасы түстік пен терістігі, көрінбес теңістігі, қиылсыз кеңістігі. Алақайдар хан бейелі, анадай айтай бейелі, бір тұтас халқымыз бар, мызғылмас халқымыз бар, әлімге даңғымыз бар. Yeah, so like
құттықтау сөз Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасының бірінші орынбасары Асқар Мұхамметжанұлы Нұрымжановқа беріледі. Қайырлы күн, Қазақстан ұлттық арнасы мен Көкше телеарнасының көрермендері. Биылғы жаңа телевизиялық маусым ұраны әр отбасы төрінде ұлттық арна. Биылғы жыл қазақ телевизиясы үшін ерекше жыл. Себебі қазақ даласына телевизия сигналы тарағаннан бері 60 жыл өтті. 60 жылдан бері ұлттық арна сіздердің үйлеріңіздің төріндегі теледидар арқылы елдегі жаңалықтармен таныстырып, мәдениет пен руханияттың жаршысы болып келеді. Баршаңызды осы 60 жылдық мерейтоймен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа маусының презентациясына келіп отырған жанашырларымыз, қоғам қайраткерлері, ел ағалары, өнер жанашырлары, сіздерге корпорация атынан ерекше алғыс айтқым келеді. Биыл да сіздерді жылдағы дәстүрде жаңылмай түрлі бағыттағы жобалармен қуантпақпыз. Жаңа маусымда ұлттық арнада сіздердің көңілдеріңізден шығар тың жобалар жетерлік. Оның ішінде деректі фильм мен телехикаялар бар. Бұл маусымда Қазақстан арнасы отандық өнімді қолдап 16 телехикая ұсынбақшы. Оның ішінде көрермен көзайымына айналған көзайым, жаңа қоныс секілді хикаялар бар. Жаңа маусымның телехикаялар топтамасы туралы дайындалған бейнероликтен көре аласыздар. Күзгі маусымда Қазақстан ұлттық телеарнасы жобалардың ішкі мазмұны мен салмағына мән берді. Көрерменге ұсыну тәсілін жүйеледі. Соңғы жылдары көпшіліктің күтіп отырып көретін қуатты тележобаға айналған қарекет ерекше форматпен шықты. Қазақ телевизиясында өз қолтаңбаларымен ерекшеленген Серік Әбікенұлы, Досан Қызайбекұлы, Есболат Айдабосын секілді мықтылар эфир тізгінін қолға алса, Бесен Құранбек аптаны қорытындылайды. Осы маусымдағы негізгі жобаларымыздың бірі шаңырақ. Жұлдыз Әбдікәрімова жүргізетін бұл бағдарлама отбасы құндылығын насихаттамақ. Әлеуметтік бағыттағы тағы бір жобамыз Шипагер. Жан жылуы хабарында осы маусымда көпшілік назарына қайта ұсынылады. Күзгі жаңа маусымда көрерменге әзірленген ең ірі жобамыздың бірі «Қайырлы кеш, Қазақстан». Тұрсынбек Қабатов ұсынған бұл жобада өнер қайраткерлерінің өмір шындығы әзіл оспақ және сұрақ жауап арқылы көрерменге таратылады. «Мен қазақпын» аталған мега жоба биыл екінші маусымын бастады. Осы телемаусымда ерекше атап өтетін бір жаңа жобамыз «Қазақстан Файтер». Бірінші қыркүйектен бастап «Минбер» атты жаңа ток-шоу эфирге шықты. Ақпарат тоқтапасының мазмұны артып, тікелей қосылымдар көбейеді. Сонымен қатар күннің өзекті мәселелері арнайы шақырылған мамандармен студияда жан-жақты талқыланады. Әрине әр саланың өз ерекшелігі, дәстүрі, қалыптасқан қағидалары, заңдылықтары, күтер мезгілі бар. Балапан арнасы әдеттегідей бір телемаусым емес, үш телемаусым әзірледі. Балалар арнасы осы күзгі маусыммен бірге концептуалды түрде толықтай жаңарды. Балалардың оқу маусымының басталуымен ағартушылық бағыттағы негізгі жобаларымыз жарық көреді. Балалардың бос уақытына арналған ойын-сауықтық бағыттағы ауқымды жобаларымыз да осы телемаусымда эфирге шығады. Соның қатарында 4 жаңа телехикая және 2 ситком бар. Ескере кететін жайт, жалпы телеарна тарихында 2 маусымға созылған 3 телехикая түсірілген болатын. Осы жылғы бастап жаңалықтарымыздың бірі анимация бағытына басымдық бердік. Салыстырар болсақ, арнамыз 7 жылда 25 анимациялық жоба түсірсе, биылдың өзінде 189 сериядан тұратын 10 анимациялық жоба түсірілуде. Оның үшеуі бүгінгі таңдағы өзекті тақырып, супер қаһармандар туралы. Осылайша Балапан тұңғыш рет анимациялық ұлттық қаһарман жасау идеясын жүйелі түрде жүзеге асырып отыр. Ал осы жылдың ең үлкен анимациялық оқиғасы жазғы маусымда қазақ күйлеріне негізделген 20 фильмнен тұратын «Қоңыр қаз» жобасын көрермен назарына ұсындық. Бұл жобамыз республикалық халықаралық кинофестивальдерге жолдама алды. Сонымен қатар 32 сериялы «Шахмат патшалығы» мультхикаясын жүзеге асырдық. Халықаралық шахмат қауымдастығы үшін айтулы оқыға болып шахматтан Ригада өткен әлем чемпионатының ашылу салтанатында таныстырылды. Балапан арнасы әлемнің озық кинокомпанияларының анимациялық өнімдерін қазақ тіліне кәсіби дубляждап ұсынатын бірден бір телеарна. Атап айтсақ, биыл біз атақты Disney компаниясының 30-дан астам толық метрлі фильмін ана тілімізде дубляждап көрсете бастадық. Қазспорт арнасының да жаңа маусымда көрермен көңіліне қуаныш сыйлар жобалар бір төбе. Футболдан ұлттық құрамалар арасындағы ұлттық лигасы көрсетіле бастады. Ұлттық құрамамыздың Еуропа мықтыларының сайысын көрсету құқығы тек біздің корпорацияда.
Барс хоккей клубының тартысты ойындары Қазақстанның бірінші спорттық арнасында. Чемпиондар лигасы, Европа лигасының ойындары алдағы 3 жыл көлемінде көрсету туралы келісімге келдік. Телеарна 7 бағыт бойынша жұмыс жасайды, кәсіби спортпен бірге ұлттық ойындарға, әуесқой спорт түрлеріне, студенттер, жасөспірімдер мен балалар, паралимпиадалық және ардагерлер спортына ерекше көңіл бөледі. Құрметті қауым, корпорациямыздың басты жаңалығы астарлы қалжың қалаңы тамаша ТВ арнасының ашылуы. Бұл арнада ән бар, әзіл бар, бәрі бар. Құрметті патша көңілді көрермен, Қазақстан телекорпорациясының жаңа маусымға дайындығы атқарылған жұмыстар туралы қысқаша мәлімет берілді. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі жаңа маусымда амандықпен жүздескенше. Алдарыңызда Рустам Жақсыбаев, «Құпия махаббат» әнімен. Сіздердің қошеметтеріңіз болсын. Рустам Жақсыбаев, әсем ән. Бастауы асқақ арманнан, нәзігім күнге теңдес. Біз жайлы басқа жандардың, білуімін дедемес. Армандаумен кезігуді, ұмытатын көзілуді, өзің ғана біліп жүрші саған деген сезімімді. Сезім саны қаталақтым, сыңына түзі біргіш. Құпиясын махаббатты, ашудың өзі қылмас. Шын сарымасты терең-тереңіне. Сүйеміз бір-бірімізді, басқаның керегіне. Армандау мен кезігуді, ұмытатын көзілуді, өзің ғана біліп жүршін саған деген сезімімді. Армандау мен кезігуді, ұмытатын көзілуді, өзің ғана біліп жүршін саған деген сезімімді. Өзің ғана біліп жүршін сезімімді. В новом сезоне телеканал «Кокше» порадует своих зрителей новыми проектами. Нашими коллегами проделана масштабная работа в честь открытия нового сезона. И сегодня в честь торжественной презентации для вас подготовлен небольшой видеоролик. Назарларыңыз экранда болсын.
Көкшетау қаласындағы телевизиялық мұнара 1967 жылы іске қосылып, қала мен шаһарға жақын жатқан елді мекендерге телеөнімдерді тарату қолға алынды. 1992 жылы Көкшетау облыстық телеарнасының тұсауы кесіліп, эфирге тұрақты түрде хабарлар таратыла бастаған. Важным этапом в развитии политической и социально-экономической жизни региона был указ президента Республики Казахстан от 8 апреля 1999 года о переносе областного центра из города Акмола, ныне город Астана, в город Кокшетау. В сентябре был открыт Акмолинский областной филиал республиканской телерадиокомпании «Казахстан», то есть «Казахстан Кокшетау». Телеканал начал свое вещание, рассказывая телезрителям о социально-научной, политической, экономической и культурной жизни региона. Қоғамның дамуына сай заманауи технологияларда қарыштап дамып келеді. Жергілікті телевизия және радио саласы күн санап жаңғыру үстінде. Жыл сайын материалдық техникалық база жаңартылып, сандық технология қолданысқа кеңінен енгізілуде. Әрбір жаңа телевизиялық маусым өзінің жаңа жылдығымен көрермен көзайымына айналуда. Жаңа телевизиялық маусымның шымылдығы Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасымен түрледі. Арна эфирінде қалықтаған көтеріңкі көңіл күймен әуелеген әсем әуен, танымал тұлғалар, саналуан сыр сұхбат талғамы биік көрерменге тарту етілмек. В новом сезоне информационная программа «Кокши Ахпарат» по-прежнему знакомит телезрителей с социально-экономической, общественно-политической, культурной и спортивной жизнью региона. Программа претерпела некоторые изменения. Преобразилась студия, теперь она исполнена в цветовой гамме, соответствующей бренду канала. При подаче материала учтены пожелания телезрителей, усилена аналитическая составляющая. Өңірдегі өзгерістер өлшемі, ырысы мол табысы зор өңір тынысы, ұлағатпен үндес сындарлы сұрақтары мен шынайы жауаптары, көрерменмен тікелей байланыс, лауазымды тұлғалар және қоғам белсенділерімен сырлы сұхбаттар күн сайын тікелей эфирдегі әлеумет хабарында. Теперь в эфире телеканала «Кокше» зрители смогут ознакомиться с социально-политической жизнью региона посредством программы «Мезгль». Журналисты телеканала в режиме реального времени ведут диалог с деятелями культуры и искусства, политиками и общественными деятелями. В каждом выпуске затрагиваются актуальные острые вопросы региона на злобу дня. Аймақтағы ел игілігіне еселі еңбек сіңірген тұлғалар, іскер азаматтардың өмір жолы, қасиеттілік қағидасы хабарында, жаңа бағдарлама әр тұлғаның азаматтық болмысы, көздеген мақсаты мен өмірлік қағидалар туралы сыр шертіледі. Көкше телеарнасында қыз-келіншектерге арналған арулар мектебі атты жаңа жоба. Хабар барысында қоғамдағы ана мен келін арасындағы қарым-қатынас сипатталады. Бағдарламаның әр шығарылымында көненің көзін көрген ақжаулықты әжелердің айтар өсиеті, аналар қасиеті секілді қоғамдағы қастерлі қағидаттар қамтылады. Қазақ даласындағы ерекше сұлу көрікті мекендердің бірі Көкше өңірі болғандықтан таулы жер, сұлы мекен, көрікті аймақтың тарихы кімді де болсын қызықтырары мәлім. Жаңа маусымда тарихи географиялық аймақтағы елді мекендер, ондағы өзен көлдер атауларының шығу тарихына үңілу үшін темір қазық бағдарламасы көрермен назарына жол тартпақ. Креативная, динамичная, эмоциональная и очень творческая программа «Бурабай встречает друзей» знакомит телезрителя с удивительными красотами казахстанской Швейцарии. Нестандартная сюжетная линия, построенная на стендапах и интершумах, заставляет окунуться вместе с ведущим в атмосферу праздника, отдыха, кочевой жизни, национального быта и европейской роскоши. В перспективе программу планируется расширить, снимать не только Бурабайский край, но и другие курорты региона. Жаңа маусымда жылдыздай жарқыраған жалын жүрек жастарға арналған «Біз жамбаса» хабары көрерменге жол тартты. В новом телевизионном сезоне наш телеканал стал еще интереснее. Помимо вышеназванных программ, каждую пятницу с 23.00 часов до полуночи встречайте ночь вместе с молодежным проектом 4.0. Это площадка для образованных, ярких и креативных молодых людей. Каждую неделю в течение 60 минут корреспонденты телеканала знакомят зрителей с особо важными событиями региона, произошедшими за неделю в итоговой информационно-аналитической программе «Индекс». Сегодня «Индекс» – это флагман информационной службы регионального телеканала. Облыстың экономикалық әлеуеті, іргелі кәсіпорындар, еңбек адамның табыс жолы, озық технологиялар, Қазақстанда жасалған отандық өнімдер, бизнеске батыл қадам басқан жерлестер жайлы даму діңгектері телевизиялық жобасында баяндалады.
«Тысяча и одна история успеха» – программа о молодых и амбициозных предпринимателях. В роли интервьюера выступают не только бизнесмены, но и представители региональных банков и других финансовых институтов, а также руководители палаты предпринимателей области. Тележурнал рассказывает об основных направлениях государственной политики, развития бизнеса и действующих инструментах финансовой и государственной поддержки малого и среднего бизнеса. Ауылым алтын бесігім, елді мекендердің бүгіні мен ертеңі, туған өлкедегі тынымсыз тіршілік, шағын ауылдардың түйінді түйткілдері, тіршілік тележурналында. Әр жетім сәбеге өз шаңырағын табуға көмектесетін тың жоба «Бойтұмар телемарафоны». Жақыныңда жібей жүр деген девизімен қолғалынған «Асар телемарафоны» да көрермен қауымды әлеуметтік аз қамтылған жанұяларды қолдауға шақырып, мекемелер мен кәсіпорындарды осы игі іске жұмылдырады. Шырайлы шаһардың шежіресі, болашаққа бет алған Көкшетау қаласының бүгінгі тынысы, аға буынның тарих тереңінен тартар сыры, жас буынның ертеңге деген сенімі, замандастардың болашаққа бет алысы сүйікті қаламыз Көкшетау туралы сыр шертер 53-69 тележурналында. Проект «Октава» охватывает многообразие музыкальных жанров, творческих личностей, интересные факты о музыкантах и инструментах. Программа нацелена на пропаганду интереса к музыке, сохранение культурного наследия. Еңбек пен күш-жігер, талпыныс пен табандылық, жеңіс пен жеміс, спорт саңлақтарының сан түрлі жолдары Олимпке жол хабарында. Қасиетті қара шаңырақ Қазақстан телерадио корпорациясының бір уығы Ақмола облыстық телевизиясы жүздеген шығармашыл талантты мамандарды бір арна, бір мақсатқа біріктірген іргелі ұжым. Телевизия ұжымы келер жылы өзінің 20 жылдық мерейтойына дайындық қарсаңында әрбір жаңа маусымда өз көрермендерін жаңа тележобалармен, заманауи телебағдарламалармен қуанта бермек. Құттықтау сөз Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы Ақмола облыстық филиалының директоры Әлібек Жартайұлы Татановқа беріледі. Торжественное слово предоставляется директору областного филиала Республиканской телерадиокорпорации Казахстан Татанову Алибеку Жартаевичу. Қадірменді әртістер, меймандар және тұсаукесер шарасының қонақтары. Бүгін Қазақстан ұлттық арнасы үшін және өңірлік тележурналистика үшін есте қалар маңызды күн. Жаңа телевизиялық маусымның ашылуы жалпы отандық телевизияның дамуына тың серпін бермек. Биылғы 2018 жылы Қазақ телевизиясы үшін тарихлы жыл болып қалмақ. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиясы және болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында латын әліпбиіне көшу жөніндегі елбасының бастамасына сәйкес Қазақстан ұлттық телеарнасы бірқатар жобаларды қолға алды. Республикалық телеарналар арасында бірінші болып кең көлемді ребрендингті енгізіп, ұлттық корпорацияның құрамындағы республикалық арналар мен өңірлік филиалдардың логотипін латын графикасына көшіруді жүзеге асырды. Жаңа бренд, жаңа атау, жаңа бағыт біздің тарапымыздан үлкен шығармашылық ізденіс пен табанды еңбекті талап етеді. Осы бір маңызды істе жаңғырған Көкше телеарнасының дамуына жан-жақты қолдау беріп отырған корпорация басшылығына, басқарма төрағасы Ерлан Тұрымбайұлы Қаринге, Ақмола облысының әкімі Мәлік Кеңесбайұлы Мырзалинге телеарна ұжым атынан әріптестерінің атынан үлкен рахмет айтқым келеді. Уважаемые коллеги, областной телеканал Көкше приступил к коренным преобразованиям. Прежде всего, они касаются нашего творческого развития областного телеканала. Отмечу, эфирное вещание канала продлено от 7 до 17 часов в сутки. И в эфире на сегодняшний день появились более 20 новых программ. Например, сейчас вы на презентации там посмотрели, особо можно отметить телемарафон «Асар» для поддержки малоимущей семьи, программу «Бойтұмар» по пропаганде усыновления приемной семьи детей из детских домов региона, а также в рамках реализации программы статьи Ельбаса «Взгляд будущей модернизации общественного сознания» создан цикл телевизионных программ «Как жадгерлер жаңғырығы», «Этно-алем», «Объектив», «Октава», «Даму дыңгектері», «Индекс интонация» и один из флагманов для воспитания молодежи – это «Ночной молодежный телетриптих 4.0». И цикл телесе «Тысяча одна история успеха».
Новый формат с использованием современных технологий получила информационная программа «Кокши Акпарат», выходящая 5 раз в сутки на казахском и русском языках. И транслируется полностью телевизионной программой в режиме онлайн. Как результат, акмолинский филиал впервые за годы своего существования находится в верхней пятерке по посещаемости сайта телеканала, а также улучшив финансовые и творческие показатели. Создается цикл документальных фильмов о творчестве поэтов-писателей региона, о творчестве художников области, о лучших спортсменах и истории спорта края, об истории создания народных песен и музыкальных произведений, телевизионного очерка в цикловом формате о современниках в рамках республиканского проекта «100 новых лиц». Құрметті достар, сонымен бірге елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында мынандай жобалар қолға алынып отыр. Бұлар темір қазық, қазақ даласындағы ерекше сұлу, көрікті мекендердің бірі Көкше өңірі болғандықтан таулы жер, сұлу мекен, көрікті аймақтың тарихы кімді болса қызықтырары сөзсіз. Сондықтан тарихи географиялық аймақтағы елді мекендер, ондағы өзен көлдер, атаулардың шығу тарихына үңілу үшін темірқазық бағдарламасы көрермен назарына жол тартты. Хабар барысында ауыл ақсақалдарынан, мұражай қызметкерлерінен, жергілікті тарихшылар мен әдебиетшілерден сұхбат алынып, мұрағаттағы деректер мен бейне баяндар пайдаланатын болады. Жаңа өздеріңіз таныс болғаныңыздай, қасиеттілік қағидасы хабары Ақмола облысындағы өз туған жеріне, ауылына қамқорлық жасап, елдің игілігіне еңбек еткен өңірге танымал тұлғалардың аз емес екені белгілі. Қасиетті қағидасы бағдарламасы осындай азаматтардың табысқа жету сыры, олардың болмысы, азаматтық тұлғасына екпін жасалып, арнайы осындай бағдарламалар циклі одан әрі жалғаспақшы. Әр хабарға нысан ретінде белгілі бір кейіпкерлер алынып, ел игілігіне атқарған қызметі туралы ауылдастары бірге қызмет атқарған тұлғалар әңгіме шертеді. Шаруа қожалықтары мен кәсіпкерлердің өз ісін өрге бастау сыры, қиын кезеңдер мен әлеуметтілік жауапкершілігі туралы әңгіме болады. Елім деген ерлердің өмірлік қағидалары осы хабарлардың басты нысанына айналмақ. Біз жанбасақ бағдарламасының негізгі көздегені Ақмола өңіріндегі жастардың, оның ішінде өнерге, спортта есімі жаңадан танылып келе жатқан болашағы жарқын тұлғаларға арналып отыр. Мұнда талапты жастың өмірі, шығармашылығы, жетістіктері, отбасы, алдағы жоспарлары мен арман тілектері жан жақты әңгіме болмақ. Хабар Көкжиек, Жеті Музы, Талаптың Міні Тұлпарының бөлімдерінен құралған. Басты мақсат Ақмола облысының талантты жастарының бет-бейнесін, өнерін халыққа насихаттау, олардың алдағы жоспарларына серпін беру және өскелең ұрпаққа үлгі өнеге бағыт-бағдар көрсету. Арулар мектебі қыз-келіншектер алған жаңа жоба үш айдардан тұрады. Олар анам айтқан асыл сөз, келіндер кеңесі, дәстүрлер дәптері, өңірдегі аналар үйі мен қыз-келіншектердің белсенді мүшелерін бірлесе отырып жасалған бағдарламада қыз тәрбиесіне, бала тәрбиесіне арнайы нысанға алып отыр. Жалпы хабардың мақсаты қоғамдық мәселе, ана мен келін арасында қарама-қатынас сипаты, көненің көзін көрген әжелердің жастарға айтар өсиеті мен жас келіндерге берер тәрбиешілер сөз қозғалатын болады. Бағдарламаның алдағы шарбылдарында азаматтық неке, табиғи сұлулық, қыздың жасауы, ана болу, абысының бір үйдегі татулығы, балағат қою сынды қоғамдағы өзекті мәселелер көтеру жоспарлануда. Сонымен бірге айта кететін басты мәселе, біздің телевизиялық арна биылғы жылдан бастап облыс өнерпаздарымен тығыз жұмыс істейін деп отыр. Сондықтан біздің көрермендердің атынан арнайы бейнеклиптер түсіру, болмаса әндерге арнайы сөз жазу, ән жазу мәселелері болатын болса, біз арнамызға шақырамыз. Наш телеканал живет не только сегодняшним днем. В целях воспитания молодых тележурналистов на базе телеканала создана народная библиотека, которую посещают не только наши сотрудники и другие жители региона. Книжный фонд библиотеки собирали при поддержке областного управления внутренней политики, областного управления культурой, городского акимата и всех акмолинцев, оклинившихся на призыв тележурналистов. Книжный фонд и абонентские базы библиотеки увеличиваются с каждым днем. Еще одним духовным проектом, обозначающим связь поколений, является музей региональной журналистики. В нем будут собраны сведения о людях, посвятивших свою жизнь развитию журналистики региона.
свидетельствующие о различных этапах становления средств массовой информации нашей области. Работа над музеем областной прессы продолжается. Сейчас идет сбор материалов. Если у вас имеются материалы, связанные с историей средств массовой информации нашего региона, мы тоже просим обратиться к нам. Укрепляется материально-техническая база. Обновились первые и вторые студии нашего телевидения. Установлены вторая виртуальная студия, трикастер и несколько студийных видеокамер. Было обновлено оборудование телесуфлера в двух студиях. Установлен новый комплект освещения в студии теленовостей. Налажена резервная линия доставки сигнала до РТС, ну, в народе мы который называем телевышка. Кукшетау посредством новой цифровой радиорелейной линии связи. Произведен ремонт фасадов зданий телекомпании и кабинетов для творческого и технического персонала. Ожидается поставка комплектов ТЖК, цифрового оборудования для автоматизированного вещания эфира «Форвард» и двух автомашин. Хотел бы поблагодарить акима Акмолинской области Малика Инспаевича Мурзалина за выделение микроавтобуса «Хюндай» для организации телевизионных съемок. И мы дальше будем развивать областное вещание совместно с Республиканской корпорацией «Казахстан». Құрметті тұсаукесер рәсіміне қатысушылар, 2019 жылы Көкше телеарнасы өзінің 20 жылдық мерейтойын атап өтпекші. Бүгінгі күні мерейлі датаға дайындық басталып та кетті. Өңірдің телевизия өміріндегі маңызды сәттер, тарихи қадамдар, ілкімді істерді түзіп, кітап бетіне түсіруді де жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ жоғарыда айтылған өңір журналистикасының мұражайы мен мерейтой аясында құрылып, шығармашыл қауымның игілігіне ұсынылмақшы. Бүгінгі басқосуды пайдалана отырып, өмір жолы телерадио саласымен тағдырлас бауырларымызға, өскелең ұрпаққа естелік ретінде өңір баспасөзінің келелі кезеңдерін паш ететін жәдігерлерді тұңғыш мұражайға әкеліп тапсыруларын өтінеміз. Бір терінің пұшпағын иіліп жүрген облыстық арқажары, Акмолинская правда және қалалық Көкшетау степной маяк газеттері мен өңірлік коммуникация қызметінің ұжымына облыстағы телевизия саласын дамытуда көрсетіп отырған қолдау үшін де алғысымды білдіріп кеткім келеді. Ардагерлер қауымы, зиялы қауым өкілдері, мемлекеттік қызметкерлері, бұқаралық ақпарат құралдары, өңірге белгілі блогерлер, тағы да басқа әріптестеріміз, сіздердің Көкше өңірінің айнасы, облыстық телевизияның абыройы үшін жасап жатқан игі істеріңіз ұшан теңіз. Сол үшін тағы да бір рахмет. Құрметті қазақ телевизиясының жанашырлары, орыс тілінде жоғарыда жаңа жақсы айтылып өтті, современное телевидение для современного зрителя деп. Заманауи телеарна заңғар ойлы көрермен үшін деп соңғы кезде аударып жүрміз. Біз де осы ұранмен шығармашылық ізденістерді одан әрі жалғастырып, отандық телеөндірістің қара шаңырағының бірі ретінде елбасы алға қойып отырған міндет қоғам мен адамды рухани дамыту бағытында шығармашылық шабытымызды одан әрі шыңдай береміз деп сендіргім келеді. Назарларыңызға үлкен рахмет. Тоғжан Жахин, бабалар мекені Алтай, орындайтын Балғадиша фольклорлық ансамблі, жетекшісі Руслан Қойшыбаев. Қошеметтеріңіз.
новый телесезон обещает много сюрпризов и неожиданных открытий. Следите за анонсами. Напоминаем, что большую часть программы фильмов вы сможете увидеть не только в телеэфире, но и в прямой трансляции на сайте kokshetau.tv.kz. Ну а наше праздничное мероприятие подошло к концу. Мы поздравляем коллег с началом нового телевизионного сезона. Хотим пожелать творческих успехов, командного духа и процветания национальному телеканалу «Казахстан». Осымен Көкше телеарнасының презентациялық бейнероликіне арналған кеш мәресіне жетті. Бес саусақтай біріккен телеарна ұжымына келген меймандарға зор алғысымызды білдіреміз. Көкше телеарнасы сіздердің көк сандықтарыңызда әрдайым қосулы болсын. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар.